Неміс инженерлері жаңа лифт тұжырымдамасын ұсынды. Ол тек жоғарыға және төменге ғана емес, сондай ақ оңға да солға да жылжи алады. Бұған қоса ұшақтың ішінде бірден бірнеше кабина бір-біріне кедергі келтірмей қозғалатын болады. Технологтар мұндай лифтінің нұсқасын малти деп атаған. Бұл концепцияның ерекшелігі сол, онда кабельдер мүлдем пайдаланылмайды. Бірегей лифттер аса жоғары жылдамдықты пойыздар тәрізді ерекше магниттік механизм арқасында жұмыс істейді екен. Мамандар мұндай көтергіштерді 2016 жылы Жасалып жатқан концепцияға сай бір кабина 8 адамға арналған. Яғни олар қазіргілермен салыстырғанда әлдеқайда жеңіл болмақ. Соның арқасында мұндай лифтар шапшаң жылжитын болады. Ал олардың есіктері 15-30 секунд ашылады.